Көктемнің екен жайы солтүстік қазақстандықтарды жаймашуақ күндермен қуантпақ. Айдың соңында ауа температурасы 27 градусқа дейін жоғарылайды. Сәуір айы тағы қандай болады? Толығырақ синоптиктермен тілдесіп қайтқан тілшіміз тарқатып айтсын. Күн жылынғалы бері көшеде серуендеп таза ауада қыдырушылардың қатары артқан. Әсіресе кішкене балаларын ертіп жүргендерде есеп жоқ. Әсем Әбікеновада 3 жасар қызы айыммен бүгін Қазақстан Конституциясы көшесіне келген. Қыста күні бойы үйде отырған ол, қазір бірнеше рет далаға шығып тұрамыз дейді. Күн жылынды, ауырайы жақсы болды. Енді далаға жиі шығамыз. Күндізді, кешке де жақсы. Сәуір болмай, тәуір болмай демекші, қыс мезгілінің суық күндерінен шаршаған солтүстік қазақстандықтар енді көктемнің екінші айы жылы болатындығына сенеді. Оңды бүгін көңіліміз жайылды. Бүгін нағыз көктемгі ауа райы, өте тамаша күн болып тұр. Жалпы ауа райы жайлы интернеттен қарадым. Жылы болады дейді. Соған сенемін. Енді суық болмайды деп ойлаймын. Суық күндер артта қаларына әбден ақ сенгін келеді. Мұны ғаламтордан бұрын синоптик мамандарда болжап отыр. Күн райы тек түнгі уақытта ғана нөлден төмен түседі екен. Ал күндіз сынап бағанасы кей жерлерде 22 градусқа дейін көтерілмек. Сондықтан бас киімдер мен бөкебайларды шешіп, жылы киімдерді күзге дейін жинап қоюға болады. Ауаның орташа айлық температурасы 3-4 градус жылы болады. Бұл мөлшер аяз шамасында. Бірінші 10 күндікте ауа температурасы түнде 0,5 аяз, кей жерлерде 3 жылы. Күндіз 5-10, кей жерлерде 13 жылы. Екінші 10 күндіктің басында ауа температурасы түнде 4 аяз 1 жылыға, күндіз 9-14, кей жерлерде 9 жылыға дейін жоғарылайды. Кейін түнде 4-9 аязға, күндіз 3-8, кей жерлерде 13 жылыға дейін төмендейді. Ал үшінші 10 күндікте ауа температурасы кей жерлерде 27 градусқа дейін жылынуы ықтимал. Десе де осы уақытта өткінші жаңбырларда болуы мүмкін. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.